Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың елде реформа жүргізу және дамыту жөндегі іс-қимылын одан әрі қолдауға дайынмын. Қазақстанның тұңғыш президенті Нұрсұлтан Назарбаев белгілі саясаттанушы Данияр Әшімбаевқа берген сұхбатында осылай деді. Сұхбат барысында Назарбаев конституцияға түзетулер енгізу бойынша бүкіл халықтық референдумға баратынын жеткізді. Сонымен қатар бұл уақыт талабы болса және қоғамның ілгерілеуіне, демократиялық дамуына ықпал етсе, әр ұрпақтың негізгі заңға өзгерістер енгізуге құқығы бар деп санайтынын айтты.